Жалғастырайық. Биыл Ер Жәнібектің туылғанына 3 жыл. Осыған орай Шығыс Қазақстан облысында батырдың құрметіне арналып 6 алашқа ас берілді. Қазақстанның әр өңірінен бөлек шартараптағы қандастарымыз да қатысты тойға. Шығыстың көгінде 2 күн ән қалықтап, бәйгенің бәсі тігілді, балуандар күш сынасып, ақындар айтысты, көкпар тартысты. Ел тәуелсіздігін жоңғарлардан азат етуде Абылайдың сенімді серіктесі болған Ер Жәнібек Бердәулетұлының атынан 6 алашқа сауын айтылған асқа тілшіміз Әмір Болат Құсайынұлы қатысты. Жәнібек атамыздың көк бесті дөнені міне, көк аты міне, иә? Енді мынау оқысының тымағы, мынау қамшысы, мынау қамшысы, мынау соғысының шапаны. Бұл той бұрынғыдан басқаша. Ұлан асыр ас батырдың тарихтан белгілі көк дөненіне ауылдың апалары көріс айтып, жал құйрығы тұлданған тұлпарға бата жасаудан басталды. Бұл да салтты сабақтаудың дәстүрді дәріптеудің әдісі. Ел тәуелсіздігін жоңғарлардан азат етуде ат үстінен түспеген Ер Жәнібек Бердәулетұлының рухына құран бағыштап, тіріге берекелі тіршілік, елге тыныштық тіледі ақсақалдар. Бұдан соң ән жыр басталып кетті. Осы ұйымдастырған Şaramız negizinden öz maksatına yetip jatır. Onda endi Kalbataudun bawır ayında düz 3 kigiz üy tigildi. 20 neçe jılkı soyuldu, 50-dey koy soyuldu. 7000-dan artık adam osu toyga katnasıp jatır. Қытайлық цирк артистері пышақтың жүзімен жүрсе, тағы бір жерде аударыспақ, екінші жерде жыр айтылып жатыр. Қазақтың кезіндегі керуен көшінен көріністер қойылды. Қазғатар тігілген ақордаларда қонақ күтіліп, саба-саба қымыз да сапырылды. Кимешек киген апалар, күміс белбеу пышпақ тымақты қарияларда тойдың сәні құдды бір 18-ші ғасырға шегінгенде әсер аласың. Бұл кісіні қаржыландырып жатқаным енді мен тікелей ұрпақ емеспін. Тікелей аталым емес, мен негізі бұл кісіні қазақ батыр деп қана білем. Жау келгенде мен керей едім, мен найман едім, мен басқа едім деген бөлінген жоқ қой. Қазақ біз деді, бір ханның артынан ере берді де, болды өзіміздің егемендік үшін. Ас барысында ғылыми конференцияда ұйымдастырылып, зиялы қауым ел ағалары жоңғар шапқыншылығынан елді азат етудегі батырлардың еңбегіне тоқталды. Төбе астында отырған жоңғарлардың қазақ жеріне қалың қол дайындап жатқанын байқамау, ширек ғасырдан астам уақыт сан аз жаудан жойылып кете жаздап қашудың себептерін сараптады. Бүгінгі билік ертеңгі ұрпақтың жадына сақтау мақсатында. Сол заманның ашылмаған қырларын әлі күнге толыққанды берілмеген саяси мәртебесіне де тоқталды. Бұл той кімге керек десеңіз, бүгінгі тірі ұрпаққа керек. Біздерге керек, кейінгі жас ұрпаққа керек. Және мынау батырлардың, ұлы аруақтардың бір қасиеті, мына бытырап жүрген халқының ұрпақтарының басын бір қосып кетеді. Әсіресе Ер Жәнібек жөнінен алсақ, керейлер қазір үш мемлекеттің арасында жүрген, демек сол бытырап жүрген әр елдің босағасында жүрген өзінің ұрпағын әулетін басын бір қосып кету бұл да аруақтың үлкен бір қасиеті деп ойлаймын. Қызғу, теңгелу сынды ат ойындары қазақтың мақтанышы. Астың екінші күніндегі 7 көлік тігілген ат бәйгесі мен балуан күресі тойдың көркін қыздыра түсті. Елде бірлікке салтын сақтауға арналған сауынды үкіметке алақан жаймай-ақ Ер Жәнібек қоғамдық қорының ұйытқы болуымен қазақтың жігіттері өткізді. Алты алашқа сауын айтылған асқа арғысы Еуропадан, бергісі Қытай, Монғолиядан керейлер келді. Кең көлемде келсе отырып, бабатын насихаттайтын жұмыстар жасады. Еліне қорған болған Ер Жәнібектің атын елді мекенге оқу орындарына беру жайлы идея осыдан 5 жыл бұрын алғаш рет ескерткіш ашылған кезде көтерілген еді. Бірақ олой биылғы 300 жылдықта да іске аспады. Әрине жергілікті биліктің бейғамдығынан бұл ұрпақ алдындағы атқарар істің әлі де аз емес екендігін білдіреді. Ал алда күзге дейін Монголия, Қытайда тағы да дәл осындай екі той болмақ. Әмір Болат Құсайынұлы, Әсет Құмдақбаев, арнайы Алматы телеарнасы үшін Шығыс Қазақстаннан.